Президенттік жастар кадр резервіне іріктеудің екінші кезеңі басталған болатын. Іріктеу кезеңі 1 мен 30 қыркүйек аралығында өтеді. Аталған бағдарламаның екінші кезеңіне қатысқан ниетті жастар бүгін облыс әкімі орынбасары Дәулет Кәрібекпен кездесіп, көкейлеріндегі сұрақтарын қойды. Президенттік кадр резерві жастар үшін қолға алынған бағдарлама. Бірінші іріктеу кезеңінде 300 адам қабылданған болатын. Бүгінде солардың 184-і әртүрлі мемлекеттік саяси орындарда қызмет етіп жүр. Конкурсқа 35 жастан аспаған, жоғарғы білімі бар және еңбек өтілімі кемінде 5 жыл болған ел азаматтары қатыса алады. Осы бағдарлама арқылы бағымды сынасам дегендердің бірі Олжас Оңғарұлы. 1 мен 30 қыркүйек арасында қабылдау мерзімі басталған екен. Соған енді өзім бағымды сынап көрмекшімін. Барлық жаңа керекті ақпараттардың барлығын алдым. Енді алдағы уақытта сол құжаттарды реттеп, тапсырып көріп, бағымды сынамақшымын. Айта кетейік, биылғы жылдың бір ерекшелігі жастарға қойылар талаптар бір қатар өзгерілген. Іріктеуге енгізіліп отырған жаңашылдықтың тағы бірі үміткерлердің мемлекеттік тілді білуі, яғни жастардың тіл білуі тест арқылы сараланады. Сіздерге ары қарата көптеген ұсыныстар түсе бастайды. Шынымды айтсам, осы резервке дейін мен енді біраз басшылық қызметте жұмыс жасап жүрмін ғой, бірақ резервке түскеннен кейін маған 2-3 облыстың әкімінің орынбасары болды. Даже вице-министрлікке дейін ұсынды. Ол жыл сайын өтетін дүние ғой. И адамдарға әрқайсына пайдаланып түсіп кетуге болады. Оның үстіне бұл жерде сіздердің бір ағылшын тілін білу, орыс тілін білу, не болмаса басқа нәрсені білу деген мәселе жоқ. Тест қай тілде тапсыруларыңыз келеді, сол тілде тестті бірден тапсыра беруге болады. Бұл жоба жас қазақстандықтарға өз білімдері мен дағдыларын ел игілігі үшін қолдануға мүмкіндік береді. Көздегені білімді жастарды мемлекеттік басқаруға дайындау. Іріктеудің қорытындысы бойынша 50 адам резервке алынады. Қасымжан Байкүшіков, Қанат Құлыбеков, Жамбыл Ньюс.